Ата жаудың қыспағынан да қатты болды ау. Селамал жұрт тыныш болса Алатауға қашан жетеміз? Баймүйікті үшке дейін жетеміз. Ақпанның ақпараны бүгінде басыла қоймас. Арғы сағатқа қоқарған орды өтті. Қайныбай тез көшті тоқтатсын деш, ардекеңе шап. Ұлданың толға қысып келеді деш, шап. Жарай, қазір. Тәке, көш тоқтат. Ұлдан жеңші толға қысып келеді. Ей жігіттер, тоқтатыңдар. Аялдайтын болды. Не болып қалды? Түйені шөгер. Шөгер деймін. Ай, не ақпырсыздар, не болып? Ұлдан жеңші түсіріп алыңдар. Ай, шөгер деймін түйені. Kimse geldi. Отанам өзің қолдай. Алас, тіл көзден сақта. Я құда, яқ сарбас. Ал, сен үшінді бер. Қалағанымды ал қарағым. Мынау Сыпатай батырдың көзі еді. Мә, ат ұстар ма, қалың мал ма? Аттан қыз тұрар батыр келді, әке. Я, айналай. Әкел жібері маңдайынан иіскеп мауқымды басайын. Немереңіздің бау берік болсын ата. Құдай оңда бар уақыттар қолдап, Жамбыл тауының етегінде аққар қауып көк мұзға түскен немеремнің аты Жамбыл болсын. Ақ Жамбыл туды. Жамбыл. Жамбыл келді. Жамбыл болса, Жамбыл болсын. Арасай бауырыңыздан аруа болсын. Батыр келді. Арасай! Немереңізді тегін иіскедім деп ойламаңыз қайдағы. Сіз алмай қоймассыз. Көшті тоқтатпай тура, алып қарай тартыңдар. Етегіңді қымта. Арқаңды қымтап жіберейін. Босанып отырсың ғой. Соқ тиіп қалмасын.
найзалы жау торыған. Байғара, Жамбыл, ханда мен туыппын Жамбыл деп қойылыпты атым сонан. Ел үркіп жүрген кезде күні түні, сараяз көш жөнекей боран күні, қар қауып, мұзға түскен Жамбыл екем, жұтынып, суық ауа шыққан үні. Жапжатақын, жатақын, жамбылақын, деген сөзді естісем. Өргенім өссін айналайын. Ей, жапа, келіп түсіріп, қызығын қасан көреміз, Шешеке, Жамбылға жақсы бір жерде қыз айтырмайсыз ба? Әлде аттамды келіп қалмарыңыз қалмақ. Қапына балдызын, қапына Kızlarının bärini satıp jübergen mi? Елің дегеніңе қарағанда айтылған біреу бар ма еді қайын? Şöke aman esen aytып жетtik ауылыңызға. Биыл өзіңізбен қоныстас болатын түріміз бар. Құдай қаласа мына жайлауды бір кеш айлаймыз. Қалыңыз келсін, Жәке. Қызығын бірге көрейік. Ағайынның ауыз бірлігі болса... Сара қалқап, жандар жаным, қамасызсың. Ыңғайсыз болмай ма? Ұялды. Аманы сен жеттіңіздер ме? Сені де көретін күн болады екен ау. Рахмет, Сара. Қоныстарың құтты болсын. Жақсы жерге жайғасқан екенсіңдер. Көп күттіріп, сағындырып, жолдарыңыздың ұзарып кетті ғой. Біз қанша кешігіп жеткенмен, бұлттан шыққан күндей боп, өзіңде жарқ ете қалды. Жүрегімді жұбантарлық бір жаңалық айтпас бекенсің. Сөз байласып, септесіп қойғандай. Алабұртып тұрсыз ба? Иә. Айдың көлін аңсап жеткен аққудай, сағынып ақ келгенім рас еді. Не жаңалық бар? Аттығыңды бас. Бүгін біздің үй ерулік береді. Сендердің ауылдарыңның келетінін күтіп отырғанбыз. Мен барып, бұрымнан сүйінсіз сұрайын. Сен де осында бол. Олай болса, мынау қырғадан асып қонсақ па деп едім. Қанеке аумен деңіз. Еліміз ерікті, көшіміз көлікті болсын. Ағайынның бағасын ынтымақ берекеміз жарасын. Әумин, айтқаныңыз келсін. Қошеметтеріңізге рахмет. Құдай қаласа ауыл арасы жақсы қой. Араласып, бұраласып тұрамыз. Ал енді күн жарықта жетіп қоныстанып алайық. Әне, ау ағайын, тартыңдар көші.
алыстан аңсаған суық төбенің шыңындай екі көзің елеңдеп, жүрегіңе нұр салған жігітіңді аңсап жүрсің ғой деймін. Бұрын? Қыз сырын жеңгесінен артық кім білуші еді? Мен де бір күн сәулесін көптен күткен гүл емеспін бе жеңгеше? Мына келе жатқан топ Сараның тобы ғой деймін. Қыздар! Бұрын! Сара! Бұрын Шеншіңді дайында Жамбылды көрдім. Қош! Шеншің даяр. Жақсы хабар әкелдің ау қалқам. Ниетіңе ризамын. Қалай? Жамбыл, не деп сәлем айтты маған айтшы? Ақын емес пе? Айдың көлін аңсаған ақ қодай, сендерді сағындым деп жатыр. Қош! Бәйбіше шақырғаннан қалмас, шақырмағанға барма деген. Таңдаған қонысымызға жайғастық, құдайға шүкір. Енді мына ерулікке барып, елдің жақсы жайсаңмен жүздесіп, бір арқа-жарқа болып қайтайық. Мал жанды жайғастырып, сенде де ілеш-алла келіңдер, бәйбіше. Иә, әлгі бұрымды кішкентайынан айттырған құдалары бар деуші еді. Соны айтасыз ба? Иә, солар. Әлгі шыбылдың бет күстер жақсылар ғой. Қалың малында да құтылып қойса керек. Амандық болса барармыз. Құдай қаласа сол ұзатылатын тойда біз де болармыз, бәйбіше. Ай, балам, жүр кеттік. Шешең жолға шыққанша, жол-жөнекей малды қарай кетейік. Жаңа өріске үйренгенше, көз қырын салып тұрмаса болмайды. Ал шырайдым, көптен күткен жақсылардың арасына барасың. Құлпырып бар, мынаны көмектесіп жіберші. Жүзіктерім жарқыратыр ғой. Қалай, жарасам екен? Әрине жарасады. Шашпауларың да әдемі екен. Айтса қалсаң, Жамбылдың көзі шағылсып, сөз таппай қалып жүрмесін. Бұрымында құлпырып тұр. Айналайдың атын бұрын деп өзім қойып едім. Құдай аузыма салған екен. Осы қызығымды көргеніме Аллаға мың да бір шүкір. Айналай, жолың болсын. Ал айналайын Сара, қатарыңа құрбыларыңды қостым. Атанаңа сәлем айт. Бұрын қамшының бар. Көп кешікпей біз де барып қалармыз. Жолда байқап жүріңдер. Көңіректен біраз ақындар жиналатын көрінеді, айтсын тыңдармыз. Ал жақсы, жолдарың болсын. Жарайды аға. Жамбыл жүрген жер айтысыз болмайды деуші еді. Қыздар, қапыда қалып жүрмей. Ортамызда сен барсың ғой. Қаршыған үйдірнағын әліне бөлмейік. Еруліген қарулы деген бар емес пе? Бізде қарап қалмас. Сұрасаң менің атым Жанысақын, көмейден өлең жырды ағытатын. Жылдарай ортаңызда ақын бар ма? Қайқайып қар өлеңмен қағысатын. Қағысатын ай. Тілімнен балтамады білімдінің бетіне кім келеді қыздың. Ортаңда ақын болса шықсын дерек. Бұлбұлдай ау сайрап отыр. Тілім бүгін айқу тілім бүгін. Самғатам қанатымды ал аспанға, дүбірлеп даусым кетсін жер жаһанға. Шақырсаң айтысқалы Жамбыл шықты, аяғың жерге тисін анда-санда. Сен мені жеңе алмайсың, арбасаң да, дүниенің төрт бұрышын жалмасаң да. Жалаңда баш бөрідей қайдан келдің, бәйгені топтан озып қалмасаң да. Тек отыр менен айтыспай-ақ, саған ақын жетеді некен саяқ. Жел жүйрік Жамбыл менен айтысам деп, жаны сау болып қалма тобан аяқ.
үрпейіп жүн жұлған үйректей боп соғуға қанатым мен оу тұрмын аяп Жаныс нейдіргіне? Ал жаныс қалма. Екейді 50 бақсы 80 ақын жаратып мінеді екен етті батын. Сылдырмағы үннің қосып, болады жынға қандой, кешке жақын ай, кешке жақын ай. Айбырмай жаныс нейдіргіне? Жағыңды безей берме жаны сақын бәрі бір дәрменің жоғалысатын. Талайлар бұл жамбылмен айтыссам деп басымнан байқамайға бағышатын. Шоқ бұтыңа қарамай шошаңдайсың, қойшының мінгендей боп-оу шолағат. Ал енді жаныс айдамай. Арғатам әруақты ер қарасай, теңселген дүбіріне тау менен сай. Пірім бар сөз нөсерін аспан қатқан, сұңқардай саңқылдаған оу ер сүйім бай. Оу менің пірім сүйім бай, сөз сөйлемен сүйім бай, сұрлы сұлу сөздері маған тартқан сүйім бай. Бай деп сөйлесем, сөз келеді бұрқырап, арадауын құйындай. Екпініме кезінен кеткен емес шығылмай. Қарыштап бір кетейін, көбің ұсап тығылмай. Қаштан ұлым жетейін, маған жабы бұйынбай. Селкілдеген ақынды көрмеуші едім шыбындай. Ал кәнекей басташы, айтыспағың шыныңбай. Деп келдің бе жамбылдау, күнде жеңе шыбылдай. Ерім, ақын ғой жамбыл. Ал жаныс. Жеңілгенді мойындауды азамат. Бізға да келіп жеттік. Я, дұрыс айтасыз. Бұл пәни дүниенің қуанышы да қызығы дос емес пе? Я, Жұмеке. Жайлау да бір дәурен ғой. Шәркін ай десейші. Әупірімді қағары қатты қыстан қасышқан қалың ел бір жадырап қалды емес пе? Өлмеген құлға Құдай бұйыртса, болады жаз деген осы да. Я, шырақтарым, осылай ойдан қырдан бас қосқанда өткеніміз ойғыр алып, жастық шақпен қауышқандай боламыз. Бұған да шүкірлік етейік. Кешегінің арты бүгінгінің қарты болып қалған қарияларға Құдай қуат берсін. Мұна сіздерді көріп өзімізді әлі бала санаймыз, апа. Дөкі, Құдай қаласа, биылғы жаз жайлаудың жан рахатын бірге көріп, Құдай қаласа. бұрымның ұзату тойын бірге қызықтасақ деген ниетіміз бар. Елдің көркі қыз, жайлаудың көркі той деген екен бұрынғылар. Байқаймын, биылғы жыл қызығы мол жыл болатын сияқты. Жазда берсең жазбай бер деген. Алдағы той екі жағыңызға да құт береке болсын. Айтқаныңыз келсін, Жеке, айтқаныңыз келсін. Қызымыз сіздерге бой жетіп көрінгенмен, бізге бала. Бидайдың барары жері диірмен десек те, ерке өскен қызымыз еді. Ал бірақ мұна құдаларымыздың да қолқасы шыдатпай барады. Тек әйтеуір Құдай абыройлы қылғай. Иә, құдағияу, алтын босаған аттап кету кімге оңай дейсің? Анамыз келін, атамыз күйеу болып аттаған босаға емес пе бұл? Домбырақ бұрылайын, әгугай бұрымыма, ұқсаттым туған айдың сынығына. Жамбылға жанарыңды бір қадаш, ей, қызықсын қырық жігіт қылығына. Әгугай, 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 әгугай. Жігіттің сұлтаны. Иіктер жігіт біткені балына. Бейітса деп жүрсің ағы бедалыны аюға. Жамбылау қалай теріс қарамақпына. Жүректің оң болған соңы
Önümden aynalayın sen. Özgede aktarılmaz әгугай сырым бұлай Бұрынжан біздің көңіл бұрынғыдай Алатау асып кеткен ақ бұлттай ең Бағыма кездестірді ау бүгін құдай Сол таудың сен емеспен қасқалдағы Қамдандың кетті суды жастарлады аюгай Әркім ақ иеленіп кеткісі бара Аспаныдағы аюгай Жады үйрен, қанаттың сүйрен Құрбыңмен тіл табысқын үйреп аюгай Ақ қу ғой айналайын көлден. Туа жол таппағасын әгугай туысыңнан Талап қып талайлардың туысыңған Аққұмнан елеп алған алтындай ғеп Мен сені шығармаспын уысымнан әгугай Бататығын жайлары бар Қабырғама Нұр сыйлайтын жүрекке Тәңір ғана Қыздай мұңлық бар мекен Бұл жалғанда Ішім түтін болғанына Жаным жара Салғанына тағдырды Көнемізде Көтерелі Төбемізде Қыз біткеннің қызығы Қысқа дейді Пешенеге жазғаны Қыз тағдыр деген сол. Аюгай, угай, аюгай Қадірменді қонақтар, атадан қалған қонаққа деген бар емес пе? Бұлай ән салып, көңіл көтеріп отырайық. Ауылдың алты ауызы деген болмайтын бе досы? Бәрекелді, дұрыс айтасың. Жоғ өлкезексіздерді де сосын бізге де жетті. Айып қалып жүрмаңыз. Айт дегенде өлең Айтқан қандай ақын болсаң татылдар тілмен таңдай Ойе қалуаны қасымға той елік айда Өлең қонып етейге Түстеніпті Орынғымның айтқан ау деген қайда Ойе қалуаны қасымға той елік айда Ойе қалуаны қасылзат, ой елік айда. Қазақта дуалауызды кісіден баталы қыз балаға көп бұйырмаған бақыт қой. Сен ұлақын Сүйінбай атамыздың алдынан өтіп, ақ батасын алды деген ел арасындағы жүр. Өз аузыңнан естейін. Осы рас па? Ол оразаның кезет. Жарапазан айтып сүйекеңнің үйіне бардым. Біраз өлеңдетіп тұрып едім, ешкім сыртқа шыға қоймады. Сонда да өлеңімді тоқтатпай айта бердім. Ел де жиналып қалыпты. Мені жұрт қаумалап бәрекелді тесіп жатыр. Сәлден кейін есік ашылып сүйекеңнің өзі шықты.
Менің сәлемімді алып, жылы қабақ танытты. Иә, қай баласың деді. Жамбылмын дедім. Жапаның жамбылы ма? Қандай шаруамен жүрсің деді. Сүйінбай аға, сізден баталайын деп едім, ақын болғым келеді дедім. Сүйекең сәл ойланып, менің шын ықыласпен келгенімді сезді-ау деймін. Талабымды қайтарғысы келмеді. Ақындық жол ауыр жол. Тауып айтсаң ел мереке қылады, таппай айтсаң келеке қылады. Әдейі ат артып келген екенсің, бағыңды байламайын балам. Жай қолыңды. Сонда Сүйекең: "Иә Жамбыл, бата дедің бердім саған, бақытты өмірлі болып жүргін аман. Батасын ат орнына берді ғой деп қоймағын былай шығып кінәмаған. Соңынан Сүйінбайдың орнын басып, тіліңнен балың тамсын сорғалаған. Жапаға риза болсын айта барғын, осымен өкпелемей жүрсін маған" деп ақ батасын беріп еді. Содан кейін ақылы Дария, ойы геніш Сарыбай ағаның алдынан өтіп, тұсауымды кестірген едім. Жанда Жамбыл деген інісі отыр екен. Тұтқиылдан тиісіп көрейін. Не деп жауап берер екен көрейік. Ассаламағалейкум. Уағалейкум салам. Ассаламағалейкум. Уағалейкум салам. Кәнтөрлетіңдер. Ассаламағалейкум. Отырыңыздар. Отырыңыздар. Ассаламағалейкум. Уағалейкум ассалам. Я бисмиллахиррахманиррахим. Менің атым Сары. Сен Сарыбайсың. Сонда мен Жайсарымын да, сен Байсарыға тағы да Бейсарыны қосып алыпсың. Сонда қалай бір адамның бойына бұл өте көп емес пе? Бұйырғаны сол да. Көп көрсең біреуін саған қидым. Ел жердің тыныштығынан көрі мырза, байлықты түгендедің ғой түге. Ашырақтар мен едім сары үйсіннің сарысы, Сарыбайды сыйлаған екейдің жас кәрісі, жолы болар жігіттің оңалады әрісі. Түбі жаман дерттің табылмайды дәрісі. Сарыбай айтып бір, ойлағанға не болар осы сөздің мәнісі. Оу, бұған не дейсің Сарыбай? Екейдегі Сарыбай, бойға қораш, ойға бай, әлгі сөздің мәнісін отырмысың ойламай. Сасқан жерің осы болды-ау, Сарыбай. Әй бала, бас қамшын. Ау, Сарекемді састырып, Сүйекемнен сүрінген, сізге жауап берейін. Жақтырсаңыз бүгін мен ақындарды жеңгенде ісіңіз оңға жүгірген. Сүйекемді көргенде жүрегіңіз түңілген, соның емін табалмай ой алысқа жүгірген. Жеңілгенді намыс қып, аш беліңіз бүгілген. Сүйекем жоқ бұл жерде, дәрі берер тілінен, сол емес пе шешу ай өзіңізге жүгінгем. Домбыр алса болды, көмейі бүлкілдеп шыға келеді екен. Бұл қара болады, солардың біреуі болса керек. Ау, мұнау, сүйдиған қара кім еді өзі? Бұл көзінде оты бар болайын деп тұрған бала. Қаршығадай томағасын сыпырып, Құлманбеттай қасқыр ақынмен айтысқа салып шіркен алымын бір байқап көрсін. Томағасын сыпырар күндер әлі алда. Жастайынан мен білетін Жамбыл болса, ешкімге дес бермейді. Қияннан арыланды шалып түсер қыран болады. Жамбыл сұрағым. Әлгінде сен сұраған сұраншы батырдың ерлігін алылықтың өн бойынан тап. Өнеріңді Қарасай бабамның арвағы қолдасын. Ау мен Аллаху бар. Айтқаныңыз келсін. Етті әкен. Кеше ерулікте өзімді естідің ғой. Жамбыл сені уысымнан шығармайым деді. Сол сөз сен айттырған құдалар жағына да жеткен екен. Күйеу жігіт соны естіп алып, бұлқан талқан болып жатса керек. Жамбыл екеуіңнің сүйіспеншілігің елге түгел шайылып кетті. Осының соңы қалай болар екен деп қорқам. Ата
салттан аттай алмай өнім шықпай отырған жоқ па? Оның үстіне әкемнің де мінезі қатал. Құдалар осы жолы қатты қадалып келсе керек. Күйеу жігітте қызғаныштан маза бермей, жеделдет деген көрінеді. Бірақ қанша бай бағлан болса да, Жамбылға тең келетін жігіт бар ма екен? Басыма қиын жағдай түсіп тұр ау. Бірақ Жамбылдың ожар тентек мінезі бар ақын емес пе? Қиыннан жол тауып кетуі мүмкін ғой. Сен айттырған құдалар Шыбыл елінің азулы кісілер көрінеді. Жамбылға бір зиян тиіп жүрмесе жарар еді. Қыз басындағы ұядан. Ассалаумағалейкум, Семенбай аға. Түлеп ұшқан бала қырандай оң жағымнан жарқ ете қалдың, ау Жамбыл шырағым. Жол болсын. Есенсіз бе жеңеше? Шүкіршілік айналайын. Саракемнің үйінен жаңа шыққан бетім еді аға. Итембай, Тезек төре, Сұраншы батыр жөнінде қозғалған әңгімелердің әсері ғой. Өзіңізге детектетіп алып келген. Байдан бейел, батырдан рақым қашқан деген алмастай. Өткір сөзіңіз менің етімнен өтіп сүйегіме жетті ғой деуші еді марқұм Сұраншы батыр. Сұраншымен де біраз жыл жолдас болдыңыз ау, а? Дүние-ай. Анталаған жауға 30 жыл ойран салған, 40 жылы қырғында тайынбаған Сұраншыдай қас батыр исі қазақта жоқ еді. Қоқанның сайрамдағы 40 құлаш қорғанын шабам деп мерт болды ғой есілер. Өлең мен сөзге көңіл бөлгелі, аузыңыздан шыққан әрбір сөзіңізге қанықпын. Алтынай ұлы Қарасай, дуанға шыққан белет депсіз. Жамбыл шырағым, өткенде Байғожа мен Айғожаға асылдан тараған бір бұтақ қой деп айтқан назым бар еді. Ал қырғыз ақыны қатағанға былай дедім. Мен Қарасай ұлымын, айтулы елдің бірімін, Алатауды бөктерлеп, ел қонысын беткейлеп, өрде жатқан шапырашты, батыр туған келедім, талайға тиген көмегім, менсіген мықтының бәрін жеңген ередім, Сұраншы саурық кезінде қайсың бетке кебедің деп, аттығын бірақ бастым. Сияға, сізді берген Құдайдан мың мәрте алсақ болмай ма? Жастайымнан өлеңді өркіндетіп өршіп өссем де, сіздің атыңызды атамасам аузыма сөз түспейді. Алдыңыздан өтіп батаңызды алдық. Енді сол үмітіңізді ақтап, сіздің атыңызға кір келтірмей жүрсек болғанында. Сен бүгін жақсы келдің. Осы ауылға бөлтірік шешен, өзің білесің атақты батыр, қонақ боп кеп қатты. Сол кісіні қошеметтеп қарсалайық, жөн жоралықсымен шығарып салайық. Бөлтікі, бұл жолда ат басын әдейі бұрып келіп дәм татқаныңызға дән ырзамыз. Батыраға, мына қайғайсымызда сізді Ұлы Жүз ордасында, ұранымыз да, таңбамыз да бір деп туыс тұтамыз. Олай деп біріңғайланып шыққанды қой. Алты алашқа ортақ, әрі батыр, әрі шешен. Қалың қазақтың қамын ойлаған бөлтекең айтар өсиет. Ақыл кеңесті тыңдасақ артық болмас. Айналайын жұртым, байлық қол ұстаған мұзың, бақ ол бұршқан құсың, бала артта қалар ізің емес пе? Бәрінен де ел жұртыңмен, жолдас шораңмен, ағайын туысыңмен, сіз біздеп өмір сүргенге нешетсін? Ассалаумағалейкум.
Вағалейкумассалам. Вағалейкумассалам. Ассалаумағалейкум бөлдігі малжан аман ба? Есенсіз. Ассалаумағалейкум ата. Вағалейкумассалам. Қай боласың? Жамбылмын ата. Баяғыда атың Жамбыл болса, көкірегің даңғыл болсын. Шырғалаңнан сөз келсе, шырқаушының өзі боларсың деп, бата берген емессің, балам. Тілден көзден аулақ қылсын. Бұл бала Жамбыл бүгін елдің аузында жүр. Өзі де, өлеңі де бәйгеден озып тұрған шаға. Ана бір жылы алдыңыздан шығып үйде кісіге сақтаған семіз қазы бар деп, үйге ертіп кеп қонақ еткен осы бала бөлдік. Түнде неғып жүрген баласың дегенде, жапаның қызы қалыңдығым еді, сода аңдып жүрмі деп күлдіргені бар еді. Бөлдігіңнің несінен Жамбылдың бала кездегі қисық қыңырғылығы әлі шықпаған екен ау. Давай, бүгін тарсан майы шығып тұрған жердің төресі бар. Ноқан шұрайсыз жерде отырмайды ғой. Сүйекі, әлгі Сарбас ақынның жырлайтын жері осы емес пе? Әрине, осы өңірдің байлығы ғой айтатындар. Öldürgeni büyüktey, bedenesi üyektey, şideleri örüktey, eşkleri yigittey. Nağay Mırza şaylağan spotörдің şaylağı деп жырламапты, Сарбасақын. Апырмай, Сарбасақынды көрмеген көп болды. Қырғыз манаптармен бірге Ноқаңдікінде көрінеді. Дидарласып қалатын болдық. Шәбден Мырза, ұзақ жылдан бері бірге жүріп, бірге келеміз. Ылғида бөрілерше желе жортып, түзде жолығып, түзде сыйластық. Бүгін Құдай орайын келтіріп, сәтін түсіріп, мына отбасымызда сұхбаттасып отырмыз. Ағайын, бүгінгі құтты қонағымыз Қырғыз ханы Шақаба Шәбденге құрмет. Сөзіңіз орынды, Ноқа. Алатауының боры кемге ғана бана, кемге ғана қоныш болған жоқ. Екел ес біліп, етек жиынағаны туышқан болып, сіз біздеп жүрбейбіз бе? Лаймелен Ноқа, ушул жол, ушул ниет бірге болсын, улана берсін. Шәбден хан, аталы сөз айттыңыз. Өсер ұрпақ осы ниетімізді жалғастыра білсе, бізде арман бар ма? Мен айтсам мақтаныш пен жарқын қамыр, ел үшін туған перзент қалқымда бар. Бөлтірік сүйін баймен ерноғай бой, деп туған қазақ қырғыз ер тұлғалар. Қанаттас қалқым, мінезің жарқын, бабаның ұмытпайы қатта салдың. Сіз келген мейман, жоқ күнә қойған, ар жағындағы ойындар өзің ойлан. Төкпелеп жырдан шашу әнмен кенеш, табылар бұл өлкеде келген көріс. Достығым қосталықтың қастерлеген, қос елге таңқың жайдың Шәбден болыс. Қанаттас қалқым, мінезің жарқын, бабаның ұмытпайы қатта салдың. Сіз келген мейман, жоқ күнә қойған, ар жағындағы ойындар өзің ойлан. Қанаттас қалқым, мінезің жарқын, бабаларым ұмытпайы қатта салдың ай.
Ноқа? Осы екеңдің таптап жүрген Жамбылда жаш тұлпары бар дейді. Тамаша құрсақ қантет. Тұлпардан тұяқ, шұңқардан қияқ қалады дейді. О, сүйекең таптаса, жардан қорықпаған тұлпар да, Ал еме шұңқарды таптаса, жетілет дейді, тура бы? Үнін ұғалы Жамбылдың. Тура. Өнерін көрелі Жамбылдың. Қандай дейсіңер? Жақсы жайсан қолқа салып отырса, тай салып қаймығатын біз емеспіз. Сарбастай сыннан өткен алғыр болмасаң да, самғауға жарақ балған жасқыран емессің бе, қорқпа. Сарбастың да бір көрейік ау сөйлесін. Әй бәрекет. Мен келдім домбырамдай қолым ала, бір сөзді өзім тұрып айттым жаңа. Мен келген соң бұл жерде неге отырсың, қара сирақ қалбағай қара бала. Өзегіңдай суырып сөз сөйлейін, өзің қандай мен қандай, байқап қара Қасқараудың ішіндау атым сарбас, жақсылар сөйледе сау алдияр бас. Бұл жерден жатауыз сөз алдырмаймын, көп сөйлемей сен өзің еліңе қаш Оу сарбас ақын менмін деп нан пісіріп кеудеңе, мұнда неге келдің деп бақиландың сен неге? Арқалы ақын сен бедің, сақалдан мұртың қуарған, аузы басың су алған, артыңа ешкім бермеген, еш жақсылық көрмеген. Қайда сенің тұлпабың, тұлпар мініп туалған? Шапыраштым мен едім, етінде бар тірлік ау, бойында бар бірлік ау ай. Ой, бәрекет. Ағашым жалайырдау ақын қабан, қабанның арға тасау әлік аман. Қара баланы бұл жердау жалтақтатып, әдейі әкеппеңдер бектер маған. Сыртыңнан сені бағармын, қазыққым жерге қағармын. Талай-талай менің бар, іздеп жүріп табармын. Көп дулаттың баласай, алван жатыр алыста, суан жатыр арыста. Меніменен түстің жарысқа, өңкөй бектер қарап тұр, жеткізбеспін бұл жарыста. Күштім менен алыспа, тұр бекер гау жарбаңдап, бостан бостау жабыспа Ой, дулатпын деп көпсін бе, байбекпін деп тепсін бе? Шапыраштым мен едім, көлденең найза ұстаған, дұшпанды көрсе қашпаған, еш қашанда саспаған. Сен бедің дулат батырың, мен едім Жамбыл жақынның. Шапыраштым мен едім, өй, ерегіскен дұшпанды қаттырған қара текедей шоқытып қана тастаған. Бойымда бар еді бірлігім, етімде бар еді тірлігім. Оу! Ел шетінен жау тисе, ел намысын сақтаған батыр туған кім еді? Ерлікпенен көрініп, ел шетінен жау қуып, батыл туған кім еді? Қалың жаудан қаптаған, қайысып беті қайтпаған. Елі сүйіп мақтаған, ел тыныштығын сақтаған, ардагер батыр кім еді? О, ұстасатын шетің жоқ, ұялатын бетің жоқ, орыстар салған маядай. Ара салған ұядай, мына сөзің халықтың көңіліне сиямай. Ой, ауыз басың бүрісіп, қол аяғың тырысып, көрінгенмен ұрысып, толығатын сияқты құдайдың ұрғаны екенсің ай. Жапа, көрдің бе Жамбылдың қалай сілтеуін? Өздеріңізді ел жақсының қасына еріп ер жеткен Жамбылға мұның сенемес деп қалай айтайын. Дегенмен, ақындық өнер саған қол емес,
шаруа бақ деп қарсы болғаным рас еді балама. Өнерінің өрісігің деген осы екен де. Алуан жүйрік бар, әліне қарай шабат демекші. Алла бұйыртса, Жамбылжанның алары биігі. Сынға түсер сәті әлі алда Шабден мырза. Талабыңды Құдай таудай қылсын, шырағым. Өмірің ұзақ болсын. Рахмет. Жетісудың қырғыз қазағы ешқашан еншіміз бөлінбеген еліміз ғой. Бөлінгеніміз жоқ. Бөлінбейміз де. Құдай бөлмесе адам бөлмейді. Арамызда тау бөлгені мен жау бөлмесін деміз. Айтқаныңыз келсін. Қанеки, дастарханға бата жасай. Береке бірлігімізден ал. Дастарханға береке берсін. Бүгін жүзің сынық қой. Білмеймін. Әйтеуір жүрегіме сөнбейтін от тастадың, Жамбыл. Алғаш қайтыстан соң ақ мен де айықпас дертке ұшырадым. Даулы басымды бір жолыңа байлар ем. Арты абырой әпермейме деп шошимын. Кім кешіреді мұнымды? Жасыма, қайтеміз? Жалынарымызда жалғарынамыз, жаратқанға жар бол деп. Қайда? Кімге барып паналаймыз? Ел ғой, бір жарылқауыш табылар. Көп күттірдік пе? Білем ғой сырларымен таусылмайтынын. Ризамын. Үніңді әбден сағындық қой, Сара, сал шуға ейға. Айтып айтпай расындау, неге керек бұл жалғанның сорғысы? Қыз бен жігіт угай, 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 әрқашанда ер жігіт сізге беріп, көзге түспей бұл жерден тез кетелік угай, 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 пешенеге салғанын көреміз де бір хабарын аларсың көзде келіп угай, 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 угай. Қыздар, біздің енді ұзын арқан кең тұсау болып, кездесе беруімізге мүмкіндік бола бермес. Құдаларының әңгімесі маған да жетіп жатыр. Күзге дейін хабар күттіріп қойып қарап жатпас. Жанашыр жақындарымда жоқ емес. Өзіңді тосынан апарып түсірмесем, ешкім тізгінімізден тартып легімізді қолдай қоймас. Нарта өкелдеп әке шешемнің алдынан да өтіп көрмекпін. Болса үйде, болмаса бұйыртқан ағайынның шаңырағына апарып түсірермін. Менің көңілімді білесің ғой, Жамбыл.
Алдымен жеңешеммен ақылдасып, уағдалы күнді сонан соң белгілерміз. Мен де сендерге тілектеспін. Ниеттеріңе жетіңдер. Қызым Жамбыл екеуінің араларыңда айтыс шейлеп кетті. Ел арасында сөз де көбейіп барады. Осы айтыс бізге абырой бермес. Жел сөзге бір ілінсек, ел жұртқа қарайтын бет қалмас. Анаңның айтқаны ақыл. Тілін алғысым. Менің бұрымым ақылсыз емес. Ақылсыз деп отырғанымыз жоқ. Қыз бала еркелеп өсер. Көтеріңдер еркелігін. Айтысса, тем құрбысымен айтысты. Жамбылмен айтысу мәртебе емес пе? Ту, апам жарықтық. Түкті түсінбей сөйлей бересіз ау. Жамбыл қосылайық деп қолға салғалы көп болды. Менің де көңілім соны қалайды. Бірақ айттырып қойған ата жолынан аттап кету ауыр болып тұр. Қайтсем екен, Сара? Мен де сендердің бақытты болғандарына тілектеспін. Негізі әжем Жамбылға қосылғаныма қарсы емес сияқты. Бұйымтайымды айт отырайын. Бұрынғы соңғының жолы деген жөн жоралғысын алып келдік. Құдеке, бұрымды бой жетпет деп отырғаным жоқ. Бізді дұрыс түсінерсіз деп ойлайым. Бұрым жалғыз біздің ғана қыз емес. Құдай берген өнерінің арқасында ауыл елдің алақанында. Лаш болса, ағайын жұртымызбен ақылдасайық. Елміз ғой. Олар не дер екен? Құдеке, рас. Бұрым Жамбылмен айтысқа түсіпті дейді. Оған әрине қуаныштымыз. Десе де тездетпесе болмас. Жаналықымнан алып бұлай асықтырмаңыздар. Байлам жайлаудан күздеуге түсетін кез болсын. Дегендеріңіз болсын. Ертең көрші ауылда той болады дейді. Жамбылда келетін шығар, бізде барайық. Тыныштық па, жеңеше, өңі бұзылып кетті ғой. Шырайлым, Құдай атты. Құдалар келіп кетті. Атам уағдасын беріп, осы күзде сені ұзататын болды. Саудаға түскен сорлы басым. Үзілген үміт, кесілген арман болып десеңші, жеңеше ау. Әке, бұрын мен сөз байласып келіп отырмын. Сіз рұқсат етсеңіз, Нартәуекел, алып қашып келсем деп едім. Бүгіннен кешіксек, қыздан айырыламын, әке. Не дейді мынау? Бұрым дей ме? Араздасқан ағайын жаға табысқанымызда екенде тағы да естірейін дедің бе? Құлыным, ата салтын аттап, бата бұзған жақсылыққа бармайды. Райыңнан қайт. Балалық жасама. Бармағымызды тістеп жүрмейік. Бірін-бірі қалаған, екі жастың тілегіне тілеуші болудың орнына қадамына тұсау салып барып тұрған қатыгездік емес пе? Қайдағы қалаған дегенді айтып тұрмын ау. Кеше ғана ақ бата беріп ақ жол тілемедік пе? Бүкіл ауыл аймақтың сүйегіне дақ салдырғың келмесе жайың ашар. Мұныңды ел жұрт естімесін. Ер жігіт қарық салмай, алық салса ғана көсе-көсіге көреді. Асықпасаң, аңсаған асылыңа да қолың жетер күнім.
Менің тапқан асылым сол. Бұрын болса қайтем енді. Қайдағы асыл, қайдағы асыл? Сенен бұрын шыбыл тапқан асыл, шыбыл! Есіңде болсын, бар мал жаныңды талап алады. Ай, ал қайтады-ай! Айтқаным айтқан жолама деген соң, жолама! Ассалаумағалейкум, аға. Уағалейкум ассалам. Амансың бе? Неғып суық жүрсің? Айыпқа бермаңыз, аға. Мен бір тентектік жасайын деп келіп тұрмын. Иә? Бұрын мен арамыздағы біраз жыл қайтыс сүйіспеншілікке айналған еді. Кеше қыздың жауабын алып қайттым. Адал жар болуға серт берді. Әкем көнбей отыр. Бірақ бұрым үшін бір басымды неге де болса түгуге дайынмын. Басқа барар жер басар тауым қалмады, аға. Ей, бұрында да сыр қойған жоқ емес бе? Жақында ұзатылады деп естіп едік қой. Бұл қалай болар екен? Қазақтың қай қызың басы бос дейсіз, бәрі де ноқталы. Бұрым неге де болса, бекем бел болып айтқаныма көніп отыр. Бүгін қызды сіздің үйге алып келейін, аға. Ризашылығыңызды беріңіз. Онсыз жерге пышақ ұрып тұрсың, ау. Амал қанша? Тәуекел. Тек ел көзден түспей, түнде жортыңдар. Жарайды. Ал, жолың болсын. Айтқаныңыз келсін. Не болды саған? Бұрым шықпай қалады деп қорқып тұрсың ба? Әне, шықты. Айттым ғой. Құдайым-ай, жолдарыңды бере көр. Шырайлым, жолың болсын. Барған жерде бағың ашылсын. Байқаңдаршы әйтеуір. Жеңеше, бұл жақсылығыңды өмір бойы ұмытпасын. Оң аяғымен атта. Жеңеше, міне біз де келіп қалдық. Қадамыңа гүл бітсін айналай. Сендер елді дүрліктірмей, бара тұрыңдар. Жұрт көзіне көп түсе бермеңдер, жарай ма?
Ай, қатын бұрын қайда? Ай, Бедел! Бедел, бұрын қайда? Ай, Бедел! Ай, ал, тінәлі кетіп қалды мынамыз. Бұрын қайда жүрсіңдер ме? Бедел, ау. Кетті ғой әрге осы бәленің бәрі сенен келді иттің қатыны. Ай, Бедел! Барасың бар! Жинар алардың бәрін олар алысқа сайдаған жоқ. Әлгі қызды шашынан сүйреп алып кел менің алдыма. Ағалат алып кел. Ал берде. Ассаламағалейкум. Уағалейкумассалам. Я, келіңіздер. Жол болсын. Ей, Сарыбай, ел жұрт егістірмейін десең, қызымызды қайыр. Денің сау ма? Не деп отырсың? Не қылған қыз? Бұрымды айтамын. Өткен түнде бір үйде жоқ боп шықты. Жамбыл мен бұрын бекер айтысып жүрген жоқ. Келсе осы бәле, Жамбылдан келді деп жүр ел жұрт. Бұл әңгіме маған тосым болып отырғаны? Ақсақал, мен жайын білейін. Сареке, ағайынды дауға қалдырмайын десеңіз, қызды қайырыңыз. Тез барда, Жапа мен Жамылды алып кел. Жарайды. Ассаламағалейкум, Жапеке. Ағымол болсын. Уағалейкумассалам. Жайшылық па, не бұл? Сізді Сарекең шақыртып жатыр. Bir қауыр шаруа болып қалса керек. Жарайды. Құлындар желден атқан соң барам ғой. Бияға, шақырған екенсіз келіп қалдым. Төбемнен жай түскендей болып отыр. Келін түгіл 2 күннен бері Жамбылдың өзі де жоқ. Іс насырға шаппас егет. Қалай болғанда да Жамбылды табу керек. Бияға, Жамбыл осында. Ассаламағалейкум. Жамбыл балам, сен суық төбеде елаған бала бүркіт секілдісің. Шығысқа ашсаң, күнге жетесің, батысты беттесең, айға жетесің. Барлық бақтың алдыңда. Бұл жолы ағаттық жасама, қанатың тасқа тиеді. Бұрымның төркіні тым қаптағыл. Екі елдің басы әзер біргіп тұрғанда білінетін түрі бар. Тілімді алсаң, бұрымды төркіне жеткізейік. Жанаға, өзіңізге сеніп қанатыңыздың астынан пана іздеп келіп едім. Ара түсіңіз. Бұл қолқаның қисыны жоқ. Бұрымды қайтарсақ, жай қайтармаймыз. Істің артын асырға шаппасын десек, 3-9 айып тартып қайтаруымыз керек. Бияға, сіздің абыройыңыздан асып олар қайда барады дейсіз?
Айтпай жатып қиқар едің, енді істеп отырғаның мынау. Ой. Жұртта қарайтын бет қалды ма? Қарашай, мына қорлығын. Сүйегімізге таңба болды. Баланы қаршадайынан қағандырып жүрген шайтан қиліктеткен мына сен. Дамбыра тартып қобыз ойнады. Есі дұрыс адам біреудің қалыңдығын алып қыжама. Қарашы анауының сыйқына. 3-9 айыпты рейтін болдық. Сал жиған тергеніңді. Ойнақтап жүріп от бастың ау құлыным. Айрылдым, арманымдай қайран бұрым, айдай ет толықсыған әппақ нұрым. Алдандым, аяғымды шалыс бастым, білмедім жан ашымас аға сырын. Армансыз өткен кім бар дейсің жарығым. Бір арманың болып қалады. Көтереңсеңді. Алдабай құс баламай. Қырымдағы қырмызы гүлім өмірімдегі қызығым болама деп. Әлпештеген әке шешеңді абыройдан айырып, ел алдында ұятты қылдың ау. Ақ тілеуімді қош көрмедің бе, құдайым ау. Не жаздық? Жан жағыңнан анталаған көп шуылдақ, жаныңды жаралап, санаңды қорлады ау құлыным. Әйел 40 шырақты деген, бағың әлі жанар. Қиналайын қарағым. Думанды жүрген жерім күнде жүгін, әу баста тапқандайым алла сүйін. Жапан түзде тоналған жолаушыдай бейшара болдау сорлап менің күйім. Бәрі қамқор, атана ағайыным, ақылын тыңдап едім талайының. Ел бірлігін бұзба деп езіп жаншып, құнына татымадым қалайының. Қайран бұрын, ұмытам қалай сені, лебізің май төбенің қызыл желі. Өзіңді көште тұңғыш көріп едім жайлауға қонар кезде қырдың елі. Бар емес пе сондағы, айтқаны сөзін ай, қарай көзін. Жамбыл, жер көктен іздеп таппай жүрсем, мұнда екенсің ғой. Жүр сарекеңе барайық, айтары бар көрінеді. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Жамбыл қарағым, бұл жалғанда жалғыз із басарым десем, көпірлік айтты деп санама. Сен шам десең, қанатың бар құссың. Айтам десең, аузыңнан алтын құйылған, ақындық санатыңды құрап жүрсің.
Ер жігіттің кесіміне одан артық не керек? Кеткен қыздың артынан қайғырып, сары уайымға салына берме. Көтер енді еңсеңді. Қанатыңды қамдар жөнің бар. Шар тұғырыңды ойла. Алар биіктігің алдыңда. Сен елдің қайғы мұңын, бар жоғын ел атынан сөйлеуге жеттің. Кеше бір жақсы түс көрдім. Бір қария даңғыл жолмен төгілтіп 30 жорға айдап келе жатыр екен. Оның алдынан шығып, бір жақсысын қалдырып кетті дедім. Айдаушысы жоқ бермеймін. Бұл Сүйінбайдың Жамбылға беретұғын аманаты деді. Жамбылдың өз қолына тапсырам деді. Оянсам түсім екен. Сүйінбайдың бағы енді саған қонады. Сенің даңқың жер жарғалы тұр. Халықтың бағына туған Сарекем-ай. Елдің үлкеніне үлгі болам, кішісіне кісілік көрсетем деп қабырған қайыстау әбден. Екейді ел қылып уызда үйтіп отырғанда, жастықтың жалынымен мен де біраз сізді қинадым Аужан аға. Жігерімді жасты бетімнен қақтау деп жүрсем, ойыңыз тым арыда, менен күтер үмітіңіз үлкен екен ғой. Міне, бүгін тағы даналық пен елдің бірлігін ойлап, тірлігін түзетіп, іргесін күзетіп отырсыз. Биің жақсы болса, сөзің елде тұрады. Ерің жақсы болса, елдің сөнбес шырағы деп, Қарасай бабам айтқан өнеге осы болса керек. Енді Жамбыл айғымызне келіп жатыр. Енді намыс көрмейтін шығарсың. Әрине. Ассалаумағалейкум. Енді бәрі осында келді. Қыздар қайда? Қыздар көрдім ғой. Asqar biye'den de şey, asqar biye go. Alatavda oynayday, arqargi goy dünyay. Esmenim salganda, aldı gırdan o. Елің берілді, елін сүйіп ой дүния. Сыңғыры болақай, тербетілген қорақай. Жастық тұрмас қазбанда, өтер сырғып сынақай. Saraydım есігін кім ашпасын салған сазым көмейді бұлақтасы той дүнияй өлең айтып көңілді көтерелігі жастық шағын келмейді қырласқасын той дүнияй Semenin sırnayday, elim suyup tındayday. Tamıl jıtı ben salmay, günde duman olmayday. Tamıl jıtı ben salmay, günde duman olmayday. Günde duman olmayday. Судың ән жақын түгел жиналып қалыппыз. Ортамызға міне Айгүміс пен Қырмыз да келіп отыр. Оның рас. Раста Жамбыл. Ал Жамбыл. Жамбылда қиын ғой бұл Жамбыл. Бәрекелді. Хей! Ал!
келдім тойға. Айдеміз әуелден ақ болдың ойда. Әуірі басылмаған албыр дедім, асығыс айтқаныма кімді қойма. Алайымыз. Аптаға дегеннен амандаспай, әдепті үйренбепсің жамбыл жастай. Асылға арсыдағай қол жетпей ме, ақылмен қимылдасаң аспай созбай. Жамбыл не екен ал, жамбыл? Айғымыз асықпауға шамам бар ма? Жашылық ұрындар талай жарыға. Өзің деп жатсам тұрсам арманым көп, қор болып кетеме деп жамандарға. Әгугай, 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 әгугай. Білемей пенде шіркін өзгемісін, елгесі бесермін не сен де жүрсің. Жаралған жашыртық ай ұрғашымыз, жарқын өкінде шай сен мен үшін. Барарсың бір жаманға өзің құрылып, отырсың қарқарадай әзір зор боп. Көзіңе көк шығынды үйленетер, көргенің өтілгенше ылғисың боп. Әгугай, әгугай, әгугай. Жамбылам көпінесің, неге сонша құтқарып қыз біткенді қалған жанша. Қолдағы қаршығаңнан неге айырылдың, тұтқасы дүниенің сенде болса. Жамбыл оған жасымас, кәні қырмыз не керек? Мекен жеріңе шапырашты еліне, Жамбыл даңқын жер жары бөкейден кетті беліміз, бөкейден кетті беліміз. Іздеп бер келем айылдан атағыңды жайылған, жігіттер қызды іздеген атаның салды байырған, атаның салды байырған. Туған жер ерің артпачы, жүрегім тоймайды айтпачы. Мен бір бардың құлыны төшеп бергенден оқтасын. Мүнәкей алтын шәкегім көзіңдей көріп сақтачы, көзіңдей көріп сақтачы. Қырмыз ақын ғана ма десек, мырзалығы да бар екен ғой. Құдай-ау, мына жүзік жақыт қой. Осы жүзігің аға мен қарындастың арасындағы сыйластықтың белгісі болсын. Ықыласыңа ризамын. Құрбым, ауылымыздан шапан киіп, жорға мініп аттан. Жөншілік. Көрсеткенсілеріңарға разымын. Бұл жолы ушуңуздун акыркысы болбосун. Сиздер дагы келип кетиңиздер. Макул? Дегенің болсын. Хош бол асыл туған қырмызым-ай. Аспандағы шолпандай жұлдызым-ай. Сәлемде сені туған атанаңа. Жұмақтың райхан гүл ұрғызындай. Ей, ол абасында қарақсыдай нақ тұрсыңдар ербей. Қырғыздың қызына қарап ауыздарынан қиқмақ көп тегі. Өздерің сол қырмызыға еріп, қырғыз аспен жүрмеңдер. Сырлы қоршынан қырғыз елінен тоқ болып қайттау шамас. Құдай бұйырса, Сарбай ағамыз да риза болар жек. Алаттарды байлаңдар. Өй, не бұл деймін ау? Жылдамырақ болсаңдар шенді. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкумассалам. Ассалаумағалейкум аға. Жолдарың болсын жек. Бия, қырғыз елінде ыстық көлдің жағасында қыз ату тойы болып, сол тойға қатысып, жақсы бір олжамен оралдым. Қырғыздың жаңбыршы деген жыршысынан екі елге мәлім Сүйінбай мен Қатағанның айтып үйреніп қайттым. Бәрекелді.
Енді рұқсат берсеңіз, сол айтыстан аздап айтып берсем де деп отырмын. Сүйінбай тоқтат сөзіңді, ояйын ба көзіңді, мен тұрғанда ойлайсың, ақынмын деп көзіңді. Қиысқа қаш кездесті, бір құрайын кезіңді. Сыртыңнан іздеп жүрушем, келтірді Құдай кезіңді. Шалғын келіп отырма, қара жалынбай қызғышым, қан ормандай діктегімді. Кентірлеп жүріп қаңғырып, бұлғама шалқар көлімді. Шоңдық кімде сүйін жан, байлық кімде сүйін жан, уай көптік кімде сүйін жан, егілік кімде сүйін жан. Зорлығымды айтайын, байлығымды айтайын, көптігімді айтайын, егілігімді айтайын. Орауыз қарап ұрадай, шала сөйлеп жатпайын, бұлай барсаң тынайын, қиырға көңіл бұрайын. Тауық ұясап тасмышқан, қанаты күміс құлмайын, айтыспаймын сеніммен, сес көрсетіп сынайын. Боғым менен саяқты, артық қылым нәсілін, жаратқан жоққа Құдайым. Тау өшкідей тік басып, саяғыма шығайын, бұлай барсаң саяғым тұлпар аттай жаялым. Сүйінбайдың үстінен саяғым маман тұрғанда, алар ма еді аяғын, саңылақпын деп айтып ең қимылда шауқара деп қатаған тоқтағанда сүйеғанның бастаған. Ай қашырма төрем қаныңды, кіргізейін жаныңды. Қатағаннан жеңілсем, талап алынмай малымды. Ой, іздегенім осы еді, өзінен өзі қағынып, қатаған сөзден жаңылды. Қызып тұрған темірге өзі келіп қарылды, ар кескенге жолықтың, шашармын судай қаныңды. Қабағын шытса Сүйінбай, тарту қылып тартарсың, қойныңдағы жарыңды айдап келіп бересің, алдыңдағы малыңдай малыңда төдің барыңда. Қатаған тәуір ақын деп, мұның несін атаған, көптігіңді білемін, екі атаның ұлысың, жаралған жанның бірісің. Солай де, ақ ұлыстай ұшайын, аяғыңды тұсайын, көптің деп айттың, қатаған сөзіңнен осы ұстайын. Ай бұлай барсаң албаным, албанымды қозғасам, сағанда түсер салмағым, онан бұлай суаным, азда болса жуаным, бүтін дүние жүзіне шөгіп жатқан мұнарым. Қаңбалы тастып бет ұстап, желкеңді қиып кетейін, 12 ата ол жақта тарақ деген жұртым бар, ақ көбікті өлтірген орақ батыр мықтым бар. Өскен ел 12 ата жалайыр, аршынға қолын сермеген, онан бері ыстым бар, ала таудай күштім бар. Сол ыстымнан ырысты, ойықпенен тіледім, онан бұлай бұрайын, жауған қардай борайын. Көсе-көсе көгерген, қалың жатқан ошақты, атамыз қойған осатты, оған тақау сіргелі, ода көп жұрт іргелі. Онымен жалғас қатарлас, шапыр рашты елім бар, асқар таудай белім бар, шапыр рашты еліме, байқасаң байтақ жатқан сенім бар. Сұраншы саурық аттанса, сыртқы жауға өлім бар, қара сайлап аттанса, дұшпанға қазған көрім бар. Қарасай үлкен ереді, ерлікпенен септікке, есімі елге белгілай асылдан ұрдың береді. Ай бұлай барсаң дулатты, батырлары көп шығып, талай жерді шулатты. Сыпатай андас бәйсейін, ерегіскен дұшпанды, садақ тартып найзамен, қылышпен кесіп туратты. Басыңа саллары қиқуын, бұлай қашсаң ботпайым, күйдіремін шоқтайын, мұнымен жалғас жанысым, жанысымды қозғасам, жаныпта кетер қамысың. Төрт дулаттың біреуі, қалың қара ботпайым, ботпайымды қозғасам, күйдіремін шоқтайын, тұра тұрғын қатаған шымырымды жоқтайын. Ай бұлай барсаң шымырым, шымырымды қозғасам, шығыпта кетер шыбынның, бұлай барсаң найманым, құлашын кең жайғаным, риза қылмай жібермес үйіне келген мейманым. Ол найманның ішінде бегім бетім қызайын, айтқан сайын ұзайын. Одан бұлай керейін, керейімнен керейін, ерлікпенен ерлікке, жомарттықпенен ерлікке тәуекел қып көрейін. Әй, одан да бұлай арғыным атқа қонғанда басыңнан сенің қарғыдым. Орал тауға бір қонып, қиғаштап бір өтейін. Бүркіттей түсі түксүйіп, бағорына қызыр жайлаған, мың-мыңдап түйе байлаған, мың-мыңдап түйе айдаған, қарсы келген дұшпанын қоралы қойдай жайпаған. Кіші
200-ге жетейін. Еділ жайық екі су, Сырдарияның саласы, арасында сол жердің кіші жүздің баласы. Сұлтан сыйық, бақ сыйық, хан қызы екен анасы. Жеті аталай, жеті ру, әлім менен шөмекей, халқымның едай жағасай. Әй, былай барсаң қаңлым бар, қаңлым келсе өзіңе, бет аузыңды қаңлылар, кең дүниені тарғылар. Одан арып барғанда, қазақты шиіп алғанда, 92 ұлым бар, қыпшағымды айтайын, 90 баулы қоңыратты, әңгіме ғып қозғасам, жүр алмассың жалғанда. Күнің қандай болғанда, Ноғайлыға барғанда, Ноғайлыға қосымша, тағы бар жалғас тамасы. Батыр болсаң кәнекей, бетіме тура қараша. Ай, сөз бастаған бұлбұлмын, топ бастаған дүлдүлмін, судан шыққан сүйрікпін, бәйгеден озған жүйрікпін, шығарма қатаған үніңді, есіңде сақта құлаған, қанатың сынған күніңді, қазақ қырғыз жиылып, жапалақтай алдыңда, жалпылдатпа мұныңдау, жалпылдатпа мұныңдау, ай, ей, ай. Сырдария. Сырдың суы сирағымнан келмейді деп айтып жүрген қай сабаз екен? Айтқыштар көп емес пе? Талай ғасырдың жұмбағы бір өзіңде жатыр. Қорқыт бабам да өлімнен қашып, осы дарияның жағасына тоқтады, Әулие Арыстан бапқа да келдік. ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Arslan vatalarımızın arvahlarına, kullu Müslümanlara başlar, demekken arvahlarına Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem metlerini başlar. Allah'ın rahmeti peygamberimizden şefaati olsun, bir rahmetike erhamanurrahim.
Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Жамбылжан қане төрлет. Есенсіз бе жеңеше? Амансың ба шырағым? Қолыңа қондырған құсыңды Сарыбай қайтарып бергелі мұңдысың ғой. Өңің сынық, жүдеулеусің. Ел арасы бұзылмасын деген Сарекеңнің сөзінен асып кете алмадық. Иә, жа. Сол үшін Сарыбайға кеттен бе? Бет-беделіне қиянат болады. Жоқ аға. Өзімнен, өз пешенеме жазғаннан көремін де. Ел ішіне зобалаң туып, бір қиямет келе қалса, ел қалай күн көрер екен? Сол кезде ел бастайтын Сарыбайдай серке керек. Сүйаға, жақында Түркістанға барып, сондағы әулие әмбиелердің басында болып, Құран оқытып, зиярат жасап қайттым. Түркістандағы жақсы жайсаңдармен дидараласып, әсіресе Майлы қожадан қиса дастандар үйреніп қайттым. Бәрі сізге дұғай сәлемін жолдап, жылы лебіздерін білдіріп жатыр. Жолың түссе, ел көремін, жер көремін деген ниетің өте дұрсақ. Теріскейде алтын емел, күнгейде қырғыз, батысыңда әулиетаға дейін кезінде шарлағанбыз талай. Сенің өрісің одан бәрі кеткен екен. Ассаламағалейкум, Сүйаға. Уағалейкумассалам, аман ба балам. Баяғының жаушыларындай қосы иығынан дем алуыңа қарағанда жайшылық ба? Сүйаға, ешкімден өлең қарсы сұрап көрмеген шапыраш дедік. Сіз сырқаттан келе алмаған соң, Құлманбет 2 күн шыдатар емес. Бізден түскен ақынның бәрі жеңілді. Сізге де, мына Жамбылға да тіл тигізді. Есеміз кетіп барады. Құлманбеттің жағына құм құйылсын. Көкірегіңде намысы болса тез жетсін деп, Құдай берген Жамбылды шақыртып отыр. Бұл өңірде Құлманбетті бір сүріндірсе, Жамбыл ғана сүріндіруі мүмкін. Нағыз сынға түсетін кезің енді келді, Жамбыл. Өзің шеш. Әрине, жол сіздік еді аға. Ел намысы сынға түскен кезде тәуекел. Алдымда Алатаудай мына сіз, артымда қалың ел тұрған кезде мен неден тайсалайын? Бәрекелді. Құлманбет, айлакер, кәнігі қасқыр ақын. Аңдысын аңдып бақ. Орай тұстау деген кезде бұғалығыңды тастап жібер, ол сенікі. Ал, жолың болсын. Айтқаныңыз келсін. Аттаныңдар. Ал сапарлар оң болсын. Ал қане. Бісміллә. Ақ тартты жігіттер. Ақ жүрейік. Бұл қыз келіншектер кімдер өзі? Қыз жатқандар ол. Жүрегім нені сезеді? Қиянақ таппадым ау бұрынымнан, саталап шығып кеттім құрығымнан. Жәудіреп жатқа кетіп барасың ау, әлдегім қанып шықты тұнығымнан. Есімнен еш кетпессің қайран бұрын, ұзаған желісінен сен бір құлын. Өртеп кетіп барасың өзегімді, өзіңе белгілі ғой менің сырым. Қайда барасың? Есің дұрыс па?
bere geldi, Jambul geldi. Жамбылдың өзі келді. Қақчы бермей қағып түсер. Құлманбет тоғыз ақынды жеңген құйын емес. Үндемейсің сен неге қайқақ балу, мен қандай, өзің қандай байқап қарай бұлбұлым. Сәлемің жоқ үлкенге, аманың жоқ, күн туды-ау не басың-ай, байқұс балай бұлбұлым. Тамашада тез болды-ай, ұзақын түйгенім. Мен айтайын, айт десем, байлығымды дулаттан жиып жүрсің шайлығындай бұлбұлым. Алған дулат жиылып бата берсе, тоқтатпас жандар алдың жарлығыдай бұлбұлым. Ашулансаң аспанды тастап жібер, мен дағы сенді айтып қай, енді аянбай бұлбұлым. Тамашада кез болдырай, тоқсақын түйгені. Ай бәрек, ал Жамбыл не береген. Тоқсақын түйгені. Айғай шығып едім салғыр, айтасың әр нәрсені тілің шалғыр. Келген жерден сөйлейсің тура түстеп, қалайша шайқақтайсың тәңір алғыр. Шу десе жүйрік озар мынау жолдан, демей көр еске әруақ алып қолдан. Қарасай менің бабам дем бере көр, сөйлейін будақтатып оң мен солдан. Ұшалмас қара бүркіт қалықтамай, Құлманбетте сөйлейсің анықтамай. Айтатұғын кісінің өзін айтқын, елбе кезек кісідей-оу, шалықтамай. Үлен түртті мұнаны, Құдай тағалу, жапанда жалғыз құрай болмас банай бұлбұлым. Жаса. Бектікпенен байлықтан сөз қозғасаң, кетерсің күткіншектеп байғұс балай бұлбұлым. Тамашада кез болдығай, қолысын қартығай. Әй, ерлікті айт, адамдықты айт, батырлықты айт. Ел бірлігін сақтаған татулықты айт. Қарымбайдай сараңдар толып жатыр, оны мақтап әуре болмай, жөніңе қайт. Сені жеңбей бұл жерден кетемін бе, ақшаға толтырарсың етегіңдай бұлбұлым. Албан жағын осымен қоя тұрып, бастайын Қарасайдан өтегінғай бұлбұлым. Тамашада кез болдығай, тоғылсын қар түйгені. Сұраншы саурық батырым, кеніне дұшпан келмеген, ақ күреуге жамылып, ат кетмеген кермеден, садағын белге байланып, жауға қылыш сермеген, қамын ойлап халықтың қар кезеңді бермеген, тоятын тілде балыстан тоқырда тұрып жемшеген ай. Шапырашты сөз қылдың, ерлігіңге соқтырдым, айландырып белдігімдай бұлбұлым. Саурығыңмен сұраншым, жаудан өлген сөз қылып
бұлбұлым, не қыласың, ендігіңдай бұлбұлым, тамашада кез болдық ай, асылда сұңқар түйген болса берін сайрамдағы сұраншың, сарттан өлген, сарбаздың шоқпарынан жәбір көрген бұлбұлым. Байлықпенен ерлікте нең бар байғұс, бөлексеп денелерін жерге көмген бұлбұлым, тамашада тез болдық ай, асында сұңқар түйген бұлбұлым, тамашада тез болдық ай, сұңқар түйген Али, есегін жіберме Жамбыл. Жамбыл? Ол жақсылық жамандықты тексереді. Ал? Кім жүйрік, кім шабаны екшеледі. Елімнің ерлігімен мақтанамын. Сырт дұшпан көре алмаған сескенеді. Жалғыз-ақ сен болмасаң таз Құлманбет. Жамбыл басқа кімнен сескенеді. Батыр саурық сұраншы жаудан өлген. Халық үшін шәйіт боп жанын берген. Елді қорғап өлгеннің арманы не? Қалың қазақ құрметтеп соңын ерген. Қожалық қып кетті ме мақсұстаған, ағайынмен ұрысып даудан өлген. Құлманбет, Құлманбет! Ағып жатқан сумен кетсең елішер, судан шыққан бумен кет, онда да кесірін тиеді. Қызарып батқан күнмен кет, күнде қайтып шығады. Оттан шыққан гүлмен кет, гүлден ауру жұғады. Қараңғы тұман түнмен кет, түнде қайтып келеді. Асқаралы таумен кет, тауды да қалып мекендер. Кесірін жұғар Құлманбет, қу пәлекет, арман кет ай. Жас терісі Жамбыл жеңді. Қанша қасқыр болса да, Құлманбеттің қақпанға түсті. Сөзімнің қыл сыймайды арасына деген Құлманбеттің өзін сүріндірді ау біздің Жамбыл. Бәрекелді дұрыс айтасың. Бұл айтыс Жамбылдың атын алып алашқа жайытып болды. 10 жаста ойнап жүрдім бала болып. Өлеңге бөлдім көңіл алаң болып. Райттап тана мініп қозы бақтым, еңбекті емденгенде шама келіп. 15 тақ домбыраны алдым қолға, тең басқан 4 аяғым болдым жорға. 16 желі ұзатты, өрістетті, түскендей ұтартпайды даңқым жолға. Өмірмен араласқан өсті Жамбыл, ел басқан отты суды кешті Жамбыл. Құлыннан құлан дөрлеп, дөнен дөрлеп, шыққандай бола қалды бесті Жамбыл.